көкөністер мен жеміс-жидектер бағасы маусымдық жағдайға байланысты өзгеріп тұрады. Бүгін біз осы өнім түрлерінің бағасына шолу жасап көрмекпіз. Армысыздар. Қазан айында ұзақ мерзімге сақталатын көкөністерді, яғни пияз, картоп, қырыққабат, қызылша, сәбізді жинау науқаны аяқталды. Аталған бірқатар көкөністердің бағасы өткен аймен салыстырғанда көтерілген. Мәселен, қияр 26,7%, картоп 20,3%, қызанақ 18,7%, қырыққабат 3,9%, қызылша 1,6%-ға қымбаттаған. Ал пияз бен сәбіз болса 5,2% және 3,3%-ға арзандаған. Өткен жылдың қаңтар мен қыркүйек айы аралығындағы кезең салыстырғанда пияз 20,5%-ға өскен, қиярдың құны 7,4%-ға қымбаттаған. Қызылшаныкі 16,9%-ға, қырыққабаттың бағасы 8,2%-ға артқан. Елорданың өзінде көтерме саудадағы көкөніс пен жемістердің бағасы сан құбылып тұр. Мәселен, қиярдың бағасы қазан айының басында 165 теңгеге саудаланған еді. Айдың орта тұсына қарай 328 теңгеге бірақ көтерілді. Қызанақ болса 115-тен бастап 290 теңгеге өскен. Болгар бұрышының килограммы бастапқыда 74 теңге еді. Айдың ортасында 93 теңгеден сатыла бастады. Тек пияздың бағасы өз тұрақтылығын сақтап қалған екен. Қырыққабаттың құны 4 теңгеге қымбаттаған. Сәбіз 9, қызылша болса 20 теңгеге өскен. Жуаларымызға келетін болсақ, олардың бағасы жаздағыға қарағанда ондай айтарлықта ешқандай өзгеріс болған жоқ. Бағалары сол қалпы. Негізінен бұларымыз Тараз, оңтүстік жақтардан келіп жатады. Сәбіздерді жаздыгүні 80 теңгеден сатқанбыз, қазіргі кезде 130 теңгеден сатып жатырмыз. Негізі бұлар да Павлодардан келеді. Одан кейін жаңағы қызылшаны да жаздағыдай баға да сатып жатырмыз, 150 теңгеден, 160 теңгеден. Онда айтарлықтай жаңағы өзгеріс болған жоқ. Сонымен қатар капусталарымыз, капусталарды жазды күні 300 теңгеде саттық. Ол кезде оңтүстіктен өте аз келгендіктен 300 теңгеде саттық та, ал қазір 100 теңгеден 90 теңгеден сатып жатырмыз. Қазір местный капусталар, жергілікті капусталар көп келіп жатыр. Қияр мен қызанақ бағасының қымбаттауы олардың шығыны көп жылы жайда өсірілумен байланысты болып отыр. Ал болгар бұрыш мен баклажан қоры азайғандықтан олардың құны көтеріле бастады. Мамандар көкөніс өнімдері бағалары маусымдық өзгерістерге орай қараша айында да біраз қымбаттайды деп отыр. Осыдан бір ай бұрын помидорлардың бағасы 250 теңге болатын. На помидор сарағаштікі, тепличный, на помидор ташкенттікі. Ал қиярға келетін болса, қияр осыдан бір ай бұрын 250 теңге, 200 теңге болатын. Қазір келмеу себебінен 450 теңге болады, 400 теңге болады. Баклажан өз бағасында 150 теңгеден. Кабачки қымбаттап кетті, 400 теңгеден. Басында 300 теңге болатын. Ресми мәліметке сүйенсек, республика бойынша қырыққабаттың орташа бағасы 74 теңге шамасында. Өнімнің арзаны Қарағандыда 52 теңге. Жезқазғанда өткен аймен салыстырғанда 2,2%-ға кеміп 91 теңгеге сатылуда. Ал Ақтауда 125 теңге екен. Пиязға тоқталсақ, республика бойынша оның бағасы 97,7 теңге. Арзаны Ақтөбеде, қымбаты Жезқазғанда 80 мен 113 теңге аралығында. Сарымсақтың орташа бағасы болса 820,188 теңге. Таразда 547, Талдықорғанда 1031, Атырауда 1212 теңге тұрады. Қызылша бағасын айтар болсақ, республика бойынша 129,122 теңге екен. Арзан өнімді Павлодардан алуға болады 80 теңгеге. Алматыда 170 теңгеден сатылуда. Ал сәбіздің орташа бағасы 119,162 теңге. Қарағандыдағы құны 89, Оралда 100, Ақтауда 146 теңге. Жаңа жиналған қиярдың орташа бағасы 290,163 теңге деп бекітіліпті. Таразда 169 теңгеге алуға болады. Алайда өткен аймен салыстырғанда 18,2%-ға қымбаттаған. Өскеменде қиярдың бағасы 40,5%-ға өсіп 402 теңге болған. Қызанақтың орташа бағасы 306,121 теңге деп көрсетілген. Арзаны Таразда 159 теңге, Көкшетауда 141 теңге екен. Картоптың жалпы құны 119,5 теңге. Павлодарда 91, Қызылордада 125, Алматыда 154 теңге тұрады. Алманың орташа бағасы 372,189 теңге. Тараздан 295 теңгеге алуға болады. Ақтауда 476 теңгеге сатылуда. Көкөніс пен жеміс-жидектер енді қымбаттау біздің жақта. Мәселен, сәбізді қымбат. Өйткені көрдіңіз бе бізде? Неге ол қымбат? Бізде өсірушілер аз ғой. Көбінесе оңтүстіктен әкеледі. Оңтүстіктен әкелгеннен кейін енді жолдың несі бар шығар, несі
Да, келуді не емес, жақын жер емес, сонтан да олар бағаларын көтереді. Жемшедектер, көкөністер былтырғымен бірдей. Алмаларда 400-500 аламыз. Мандариндерді 800-900 теңге аламыз. Болды вроде. Банан. Банан, если не ошибаюсь, білмеймін, 600 ба сондай ғой, немен шамас? Қымбат емес. Цены, мне кажется, везде примерно одинаковые. Менің ойымша барлық жерде баға бірдей. Қызанақтар 300 теңгеден. Ташкенттен келген жеміс-жидектер. Мәселен, жаздың күні қауын бағасы 150 теңге болды. Қарбыз 60-65 теңгенің көлемінде болды. Мен өзімнің алатын зейнетақым жақсы, сондықтан қымбаттағаны өзіме білінбейді. Енді жазға қарағанда қазір уже бағалары көтерілді. Мысалы, қияр 400 теңге болды. Қызанақ 400 теңге болды. 150-400. Картоптың өзі қымбат. Құрметті телекөрермендер, бағалар бағамының кезекті шығарылымын осы жерден аяқтаймыз. Естеріңізге сала кетейік, бағдарлама әр дүйсенбі мен бейсенбі күндері шығады. Ендеше біздің арна әркез қосылы болсын. Мен сіздермен келесі бейсенбіге дейін қоштасамын. Аман сау болыңыздар.